Аты жөнім Абдулла Салих, Қазақстан елінің тумасымын. Ұлтым араб. Қазір Қазақстан еліме өз борышымды өтеуге дайын тұрмын. Өзім Алматы қаласында туылдым. Кішкентай кезімде Қапшағайда тұрдым. Осы қалаға көшкелі 4 жыл болды. Осы жерге оқу және жұмыс бабымен келдік, отбасымызбен көшіп келдік. Өз көзқарасым, әрбір азамат отанына қызмет ету керек деп ойлаймын. Саламатсыздар ма? Менің аты жөнім Жанар Бекжанова. Өз бүгін ұлымды мына әскери борышын өтеуге шығарып салуға келіп тұрмыз. Енді не деймін, барлық ата аналарға айтатыным, енді ер бала болғаннан кейін ол әрдайым өзінің отанын қорғауға дайын болу керек. Енді тілерім тек балаларымызға аман есен елге оралсын деп тілеймін.